Ассалаумағалейкум, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Бүгін Астанада Сирия жөніндегі келіссөз басталды. Бір үстелдің басына Біріккен Ұлттар ұйымы, АқШ, Ресей, Иран, Түркия және Сирия өкілдері жиналды. Қазақстан тек келіссөзге қатысушы тараптарды қабылдаушы міндетін ғана жүзеге асырады. Астана процесінің басты мақсаты былтыр 29 желтоқсанда бекітілген Сириядағы атысты тоқтату туралы келісімді нығайту, қантөгісті тоқтату. Процеске қатысушыларға жолдауында Нұрсұлтан Назарбаев дағдарысты шешудің жолы келіссөз екенін атап өтті. Сириялық оппозиция делегациясының жетекшісі Мохаммед Алуш оқ атуды тоқтату тәртібі бекітілгеннен кейін келіссөздің келесі кезеңіне аяқ басуға болады деп мәлімдеді. Ол сонымен қатар Иран қолдау көрсететін барлық әскери құрылымды Сириядан шығаруды талап етті және саяси процесс Башар Асад пен Иран Сириядан кеткесін басталатын баса айтты. Астана келіссөзінің нәтижесінде жалпыға ортақ құжат қабылданбақ. 33 жастағы келіншек перзентханадан шыққан күні баласын сатып жіберді. Бала сату дерегі 18 қаңтар күні тіркелген. Облыстық ішкі істер департаменті қазір тергеу жұмыстарын жан-жақты жүргізіп жатыр. Баспасөз қызметінің жетекшісі Лаура Забихтың айтуынша, Ақтөбе қаласындағы перинатальды орталықта босанып, кейін перзентханадан шыға бере сауалы баласын сатып жіберген Б есімді азаматша қазір тергеу изоляторында отыр. Оқиғаға байланысты қылмыстық кодекстің кәмелетке толмаған баланы сату бабы бойынша іс қозғалды. Бала сату дерегі расталса, жас ананың мүлкі тәркіленіп, 5 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ақтөбеде жолаушылар тасымалдайтын нөмірі 29 автобус жолдан шығып кетті. Пригородный елді мекеннен шыққан қоғамдық көлік жолда тайған. Абырой болғанда ішінде жолаушы болмаған, зардап шеккендер жоқ. Редакциямызға хабарласқан оқиға куәгерлерінің айтуынша, түскі сағат 12-ге жақын нөмірі 29 автобус соңғы аялдамадан шығып бұрылмақ болады. Осы сәтте артқы доңғалақтары тайып жолдың жиегінде тұрған КамАЗ жүк көлігіне соқтыққан. Автобустың доңғалақтары маусымға сәйкес емес, көлік қыста жазғы доңғалақтармен жүр. Автопарк серіктестігі автобустың техникалық жағдайына қатысты ертең түсінік беретінін хабарлады. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың 5 орынбасары сенбі күні жылды қорытындылады. Өсім жақсы, даму бар. Өткен жылы облыс экономикасына 374 миллиард теңге инвестиция салынды. Мұнай, газ, хром, мыс компанияларының үлесі басым. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде басталған білім, денсаулық сақтау, мәдениет, спорт салаларындағы ірі құрылыстардың құны 28 миллиард теңгеге жетті. Өзге де жетістіктер мен кемшін тұстарды тілшіміз айтып береді. Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаев сенбіде аудан ауылдың барлық деңгейдегі әкімін әкімдікке жинады, есеп алды. Өзінің жанындағы 5 орынбасары экономика, ауыл шаруашылығы мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы салалары мен туған жерге тағзым акциясының қорытындысын жасады. Өткен жылы өңірде 16 мың жұмыс орны ашылып, өнеркәсіп өндірісі 1 триллион 200 миллиард теңгеден асқан. Құрылыс саласына 136,3 миллиард теңге салынып, Ақтөбенің 5000 отбасы 2016 жылы баспаналы болды. 2016 жылдың 12 айында өнеркәсіп өндірісінің көлемі 2015 жылға қарай жалпы облыс бойынша 1 триллион 202,7 миллиард теңге, немесе нақты көлем индексі 2% құрады. Сонымен қатар келесі аудандар бойынша төменгі көрсеткіштер байқалды. Шалқар 82,5%, Байғанин 88,2%, Темір 90,1%, Мұғалжар 94,8%. Дегенмен аудан әкімдері мемлекеттік бағдарламалар арқылы бөлінген қаржыны толық игере алмай отыр. Мәселен, Байғанин ауданының әкімі жол салуға бөлінген қаржыны пайдаланбаған. Берілген ақшаны дер кезінде жұмсай алмау, пайдаланбау ол ең бірінші басшының кінәсі. Ақша жоқ болса, онда түсінуге болады, ақша жоқ деп. Негізгі себебі қаржы жоқ деп. Ал бар қаржыны пайдаланбаған, тағы да қайталайын, ол басшының кінәсі. Үйреніп қалған сол. Ауданның дамуы жөнінде жұмыс істеу керек қой. Облыстық басқармалармен жұмыс жасамаймыз. Экономика болсын, қаржы болсын, министрліктермен жұмыс жасамаймыз. Үйреніп қалғанбыз сол. Таңертеңнен кешке дейін кабинетте отырамыз, ойлаймыз, мына Байғанин ауданына ертең аспаннан ақша жауады деп. Әкім міндетін дұрыс атқара алмай отырған Мәртөк ауданының әкімі Нұржауған Қалауов та сынға ілікті. Ол күні бүгінге дейін Хлебадар ауылындағы мектептің жайын жасырып келген. Мектепте қазір 1000-нан астам бала білім алып жүр, ал білім ордасының тең жартысы іске аспай апатты деп танылған.
мектептің жартысы жабық тұрады құлыппенен. Апаттағы жағдай деді. А біз оны көрсетпейміз. Бүгін жасырамыз, ертең десем арғын бәрі шығады ғой. Халықтың көзі соқырамасқан жерде тұрған. Бір мектепте хлеб одарып кеді. Қазірдің өзінде қанша бала оқиды? 1081 бала. Вот 1081 бала оқиды. А оған біз қазір 320 орындық мектеп саламыз. Айтты мына құрылыс басқармасы мен жұмыс жасаңдар. Соның құжаттарын бәрін жөндеңдер. Хлеб одарып бұның халқы күннен күн көбейіп бара жатыр. Ода бүгін 1080 болса, ертең одан да көбейеді. Ауыл ауданы әкімі ұйымдастыра алмайды. Қалауов қол қусырып қарап отырмаған айтып ақталды. Алдымен облыстық білім басқармасына, кейін сол кездегі облыс басшысына, тіпті министрлікке кінә артты. Хлебодар бойынша қазір 320 орындық мектептің байқауы шығып жатыр. Екі мектепке шаққан кезде біреуінде 400 бала, біреуінде 500 бала болады деп есептеп отырмыз. Қазіргі кезде екі балабақшаны ашуға жұмыс жасалып тұр. Біреуін 1 наурызға, біреуін 1 маусымға ашып, 175 баланы мемлекеттік тапсырыс арқылы балабақшаны ашқан кезде ешқандай мектепте проблема болмайды. Егер Хлебодарда 320 орынды мектеп салынатын болса, ауыл балаларының тең жартысы сол жаққа ауыстырылады. Бұл шешім өңір басшысына ұнамады. Неге 320 орындық мектептің орнына біз 600 орындық не болмаса 1200 орындық мектеп салмаймыз? Енді өзің ойлайын, тұра тұр. Балдардың жартысы жаңа мектепте оқиды. Жартысы ескі мектепте оқиды. Сонда қалай болған? Ана балдардың қандай айырмашылығы бар? Енді ана балдарды қалай түсіндіреміз? Сендер ескі мектепте оқисыңдар, а сендер жаңа мектепте барып оқисыңдар. Негізгі басында 640 орындық мектепке сұраныс берілген болатын. Оған сол үшін ауданның әкімі жұмыс істеу керек, дәлелдеу керек, қанша орындық жерге мектеп керек екендігін. И соған сәйкес құжаттарын дайындау керек. Тиісті басқармалармен жұмыс істеп. Шағын және орта бизнес, ауыл шаруашылығы мен әлеуметтік мәселелер де қаралды. Мәселен, өткен жылы облыс экономикасына 374 миллиард теңге инвестиция салынды. Дегенмен мұнай саласында проблема бар. Өңірде мұнай өндіру жыл сайын 7-9% төмендеп келеді. Өткен жылы мұнай өндіру көлемі 448 тоннаға азайса, оның 71% СМПСИ Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамына, 15% Қазақ Ойл Ақтөбе жауап кешілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі. Өндірістің орнын толтыру үшін ірі мұнай компанияларына геологиялық барлау жұмыстарына инвестиция салу жөнінде ұсыныс жасалды. Сол арқылы олар мұнай өндіру жұмыстарын жалғастыра алады. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік. Кооперативтер санын арттыру қажет. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев сонымен қатар шағын шаруашылықтарға бірігуге кеңес берді. Ал шаруа қожалықтары көп салалыққа ұмтылуы қажет. Мәселен, мал шаруашылығымен айналысушы жем-шөп дайындау, көкөніс өсіру, өнім өңдеу, өндірушілікті қатар алып жүруі қажет. Бүгін облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Аян Ықлас былтырғы атқарылған жұмыстар жөнінде есеп берді. Жиын жаңа Әлжан диірмен комбинатында өтті. Айман Болатқызы сабақтайды. 1 миллион гектар егістік алқабы, 10 миллион гектар мал жайылымы барда Ақтөбеде ауыл шаруашылығын дамыту мүмкін емес деу әбестік. Бұл салада қазір атқарылып жатқан істер мардымсыз, ауыз тұшытпайды, бірақ болашағынан үміт күттіреді. Бұл облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың пікірі. Бүгін жаңа Әлжан диірмен комбинатында облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Аян Ықластың есебі тыңдалды. Жиынға облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен қала басшысы Ілияс Испанов және барлық аудан әкімдерінің орынбасарлары, ауыл шаруашылығы өнімдерін шығарумен айналысатын кәсіпкерлер, шаруа қожалықтарының иелері қатысты. Биылғы жылға межені алатын болсақ, өткен 16 жылмен салыстырғанда 10%-ға немесе 56 мың гектарға арттыру жоспарланып отыр. Бұл жерде алдағы жылдарға да бізде резерв бар. Өткені негізгі резервтің көзі бізде мына қайтарылған жерлер. Яғни қазір жер инспекциясы мен аудан әкімдіктері пайдаланылмай тұрған жерлерді ауыл шаруашылығы мақсатында жұмыстар жүргізіп жатыр. Өткен жылы 86 мың гектар жер қайтарылған болса, соны қазіргі негізгі міндеттеріміздің бірі тез арада жұмыс жасап тұрған шаруашылықтарға бөліп, бекітіп, солардың жұмыс әрмен қарай жүргізілуін қадағалау. Енді былтырғы сол 86 мың гектардың алатын болсақ, 37 мың гектары бекітіліп берілген.
Елдің ауыл шаруашылығы саласында басты тапсырма – азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету, өңірлерде егін, мал шаруашылығын дамыту, әр облыстың ауыл шаруашылық мүмкіндігін барынша пайдалану, өніммен өз-өзімізді толық қамту, артып жатса өзгелермен бөлісу. 2015 жылы облыстың ауыл шаруашылығына мемлекеттен 6,16 миллиард теңге субсидия жаратылған. Былтыр субсидия 3 миллиард теңгеге ұлғайтылып, 9,17 миллиард теңге бөлінді. Соған қарамастан, ауыл шаруашылығы өнімі 8,7% ғана өсті. Өңір басшысы жиналғандарға бұл жағдайда өнімділік кем дегенде 15% өсу қажет еді, нәтиже қайда деген сұрақ тастады. Мал басының өсімі 2%-дан әріге аспай тұр. Жаңа маған осында комбинаттың басшысы айтып жатыр, егер бұрын мен Алматы қаласына 250 тонна өзімнің өнімдерім сататын болсам, қазір соны 1000 тоннаға дейін жеткіздік деп. Біздің бекерден бекер емес. Мынау әрдайым айтатынымыз, өңірлік қарым-қатынасты жақсартуымыз керек, басқа өңірлердің мүмкіншілігін пайдалануымыз керек. Сол кезде біз өзіміздің өнімімізді толығыменен сатамыз. Ең негізгісі, біздің мына комбинаттарымыз толығыменен жұмыс жасайды. Ақтөбеде қазір жоғары сұрыпты тұқымға көшу былай тұрсын, жалпы себетін тұқым жетіспеушілік проблемасы бар. Тұқымға байланысты. Бізде қазір 6 тұқым шаруашылығы жұмыс жасап тұр. Олар мына дәнді, майлы, малазық дақылдардың тұқымдарын дайындаумен айналысады. Қазір барлық ауданда шаруашылықтар бойынша егіске дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Тұқым дән дақылдары бойынша негізінен қамтамасыз етіледі, бірақ кейбір түрлері бойынша мына аудандарда тұқым жетіспеушіліктері болып тұр. Мысалы, арпаны айтатын болсақ, Мұғалжарда 218 тонна, Ойылда 115, Ақтөбе қаласында 124 тонна тұқым жетіспейтін болса. Төртінші репродукция деген категорияны ұмыту керек вообще. Үшіншісінде вообще минимизету керек. Еккеннен кейін элита бірінші, екіншіге керек болды. Сол кезде өнім болады. А біз деген жаңағыдай ғой, тұқым жоқ болады, ертең уақыт келеді егуге, содан кейін көзі жұмып тұрып, ана несіменен мусорларменен араласып, бәрін еге саламыз кейін. Сосын айтамыз, 5 центнерді өнім алдық деп. Аудан әкімдерінің ауыл шаруашылығына жауапты орынбасарлары мардымды жауап қайтара алмады. Баяғы жартас бір жартас, не сұраса да, жұмыс жасап жатырмыз деген дайын жауап. Тар атасы Шығанақ Берсиевтің туған жерінде тарының үшінші сұрпы егіледі екен, әрі 28 ақ тонна. Соған қарағанда, тарымыз бен талқанды Ақтөбенің брендіне айналдырамыз деген арманның ауылы алыста. Шығанақ Берсиевтің туған жерінде жақсы тұқым болмаса қай жерде болады? А, Шоқан? Неге мына біздің опытты станциямен осы жерде жұмыс жасамаймыз? Мынау ұят қой. Мен енді білемін, әдейі сұрақ қойдым саған. Сосын Шығанақ Берсиевтің туған жері Ақтөбеде, Мұхтар Сабырұлы. Тарының жақсы тұқымы жоқ. Оны іздеп сатып аламыз. Еші айтамыз, үшінші класс деп. Оны айтамыз, барана орын бірден барып іздеп тауып ал деп. Қалай, а? Мен сендерге Шоқан, саған мен былтырдан бастап айтып келатырмын ғой. Егер ойыл кішкене былай жақсы өмір сүремін десе, ойыл бірінші тарымен айналысу керек. Екіншіден қазақшылыққа барған кезде ана Шығанақ Берсиев атамыздың әруағы ұрмасын десек, тарымен айналысу керек. Ақтөбеде өсімдік майын өндіріп, өңдеуші Ақтөбе Фудс компаниясына қажетті шикізат күнбағысты өздерің өсіріңдер деген ұсыныс тасталған. Компаниядан жауап жоқ. Одан бөлек бүгінгі жиында кооперативтер санын өсіруге, ұсақ шаруашылықтарды біріктіруге кеңес берілді. Шаруа қожалықтары мал бағып, мал азығын әзірлеу, егістік салып, өнім өндіру, өңдеумен айналысқанда ғана нәтиже болады. Ал суармалы жерлерді 70-80 мың гектарға дейін көбейтуге Ақтөбенің мүмкіндігі жетеді, дейді өңір басшысы. Ол уақытта облыс өз-өзін азық-түлікпен 100% қамтамасыз ететін болады. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Қала әкімі Ілияс Испанов есеп беру кездесуін бастады. Бүгін Благодар ауылдық округінің тұрғындары әкімдік ішіндегі шағын ғана мәжіліс залына жиналды. Тұрғындар Қызылжар, Бекқұл, Баба секілді ауылдардан арнайы келіп, сұрақтарын жеке-жеке қойды. Қордаланған мәселелерге нақты жауап алуға келген жұрт газ бен су, жарықтандыру, жол мен ауыл ішіндегі қорым жайын айтты. Әкімнің алғашқы кездесуіне тілшіміз Алтынай Сағындықова қатысып келді. Благодар ауылдық округының әкімдік орналасқан ғимарат іші бүгін лық толы. Ауыл тұрғындарымен қатар мемлекеттік коммуналдық мекеме басшылары, кәсіпкерлер, қалалық мәслихат депутаттары түгел жиналып, залдың тең жартысын жауапты қызметкерлер толтырды. Ал зейнеттегі қариялар ауылдың жайын айта келген. Себебі олар су мен жарық, жол мен ауыл ішіндегі үйлермен араласып кеткен бей жайын,
қозғады. Ешкімге сенбейтіндері қала әкіміне тікелей сұрақ қойды. Құрайында облыс әкімінен де мен айтқан болатынмын. Бізге Қызылжарда қазір 320 балаға арналған мектеп, онда 500-ден астам бала оқыватыр. Енді аман қоса осы жылы 17 жылы. Мектеп жаңа аталмады. Сол 600 орындық мектепті Қызылжарда салуға атсалсаңыз. Ал қазіргі мектептеріңізде де 640 бала оқу керек. Ол әлі неге мощностьқа жеткен жоқ. Сондықтан 18-ге қойып қойғанбыз. 18-де қазір құжаттарын ПСД дейді ғой. ПСД-ге ақша бөлініп, қазір оны отдел бөлім, мынау құрылыс бөлімі қазір проект жасап жатыр. Ол 18 жылда тұр. Ал Бекқұл баба ауылының тұрғыны Сағынғали Тамалиев ауыл суының сапасына күмән келтіріп, таза тіршілік нәрін сұрады. Сонымен қатар бұл ауылға дәрігерлік амбулатория қажет. Бас ауырып, балтыры сыздағандар қарапайым медициналық тексеруден өту үшін Қарғалы ауылына келуге мәжбүр. Сөйтіп 1500 тұрғын денсаулығын тексеру үшін 25 шақырым қашықтықта жатқан ауылдан қатынайды. Біз жерді шешіп бердік, қолына бердік. Сондықтан ол кісінің жоспарында бар. Енді бүгінгі таңда өзіңіз білесіз, қазір денсаулық сақтау мәселесі бойынша бір қатар өзгерістер биылдан бастап енді. Медициналық сақтандыру мәселесі, сондықтан ол тезірақ шешілетін мәселе. Қазір оларда 12-дей инвестор бар. Солар өзінің күшімен салат, ғимаратты, ал мемлекеттік тапсырыс береді. Сол осы ауылдың тұрғындарының санына байланысты. Сондықтан бұл мәселе биыл салынады. Халық алдында алғаш есеп берген Ильяс Испановтың айтуынша, өткен жылғы әлеуметтік экономикалық көрсеткіш жоғары. Қазір кезекте тұрған 3000 адамды 10 сотық жер телімімен қамтамасыз ету үшін ауылдарға инженерлік коммуникациялық желі тартылып жатыр. Ал биыл барлығы 10000 адам жер алады. Сонымен қатар биыл 6 мектептің құрылысы басталып, 8 білім ордасына қажетті жобалық сметалық құжат дайындалып жатыр. Айта кетейік, есеп беру кездесуі әрі қарай жалғасады. Ілияс Испанов ертең сағат 3-те геолог мәдениет үйінде Қарғалы ауылдық округінің тұрғындарымен кездеседі. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Аптаның бірінші күнінің басты жаңалықтары осындай. Осы және өзге де хабарларымыздың бейнежазбаларын youtube.com сайтындағы Рекатв арнасынан көре аласыздар. Амандықта жүздескенше.